Құрметті әріптестер, мынау елімізде келіп жатқан Наурыз мейрамы құтты болсын. Бәріміздің дендерімізге саулық, жандарымызға амандық, творчестволық табыс тілеймін. Келген жылымыз құт береке, жақсылығын алып келсін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болып, әрқашан биік белестерден көруге тілектеспін. Бәріңізге де аманшылық, Наурыз мейрамы тағы да құтты болсын, әріптестер. Наурыз менің елімнің берекесі, жаңа жылы қазақтың мерекесі. Шаңырағы биіктеп күнге жақын, ұлан-ғайыр керілсін керегесі. Мереке құтты болсын. Құрметті достар, сіздерді көктемнің жаңару мен тазару мерекесі, сұлулық пен махаббат мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Ұлысымыз оң болсын, қайда барсаң жолың болсын. Құрметті отандастар, келіп жеткен Наурыз мейрамымыз құтты болсын. Еліміз тыныш, аман болсын, шаңырағымыз биік, әр үйде молшылық, береке, бақыт болсын. Наурыз мерекесі баршамызға татулық, молшылық, жаңа жетістіктер әкелсін. Ұлы жылында отбасымыз аман, еліміз тыныш, бақ берекеге толы болсын. Баршаңызға Наурыз мерекесі құтты болсын. Дендеріңіз сау, отбасыларыңыз аман болсын. Ақ мол болсын, ырысты жыл болсын. С наступающим весенним праздником Наурыз! Желаю счастья, здоровья, благополучия. Наурыз мейрамы құтты болсын. Отандастар, ақ мол болсын. Қайда барсаңыз жол болсын. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қайырлы күн, құрметті достар, әріптестер, құрметті қазақ елі. Баршаңызды келіп жеткен 22 наурыз ұлыстың ұлы күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Әз Наурыз баршамызға жақсылық, денсаулық, қуаныш, шаттық, бақыт, береке, молшылық, байлық алып келсін. Наурыз мерекесі